Good day guys, how do you feel today? Welcome to my YouTube channel. Бүгін сіздермен Workbook'тағы 10-шы беттегі 3-ші тапсырманы талқылайтын боламыз. Use the sentences to complete the dialogue. Яғни, берілген тапсырмада сөйлемдерді қолдана отырып, диалогты толықтыратын боламыз. Steve, hello, Mrs. Brown. Is Mark here? Mrs. Brown, yes, he is in his room. Әлбетте, біріншіде is Mark here? Сәлеметсіз бе, Браун ханым? Марк осында ма? Иә, ол өзінің бөлмесінде. Mrs. деп тұрмыстағы әйел адамға қолданамыз. Steve, thanks, hi Mark, your room is great. Рахмет, сәлем Марк, сенің бөлмең керемет. Немесе үлкен деп те аударуға болады. Mark, hi Steve, yes, it's really big. Steve, you've got a TV, a DVD player, and a computer? Whose is this guitar? Mark, it's my brother's. Steve, you are very lucky. You've got everything in your room. Сәлем, Стив. Я ол шынымен өте үлкен. Сенде теледидар, DVD ойнатқан және компьютер бар. Мына гитара кімдікі? Ол менің ағамдікі. Сен бақытты, немесе жол болғышсың. Сенің бөлмеңде барлық нәрсе бар. Okay guys, have a nice day. Goodbye.